Сәлеметсіңдер ме, балдар, қалдарың қалай? Келесі сабағымызды бастаймыз. Біздің бұл сабағымыздың тақырыбы изопроцестер деп аталады. Изопроцестер. Тәуіздерің білесіңдер, балдар, изо деген сөз бірдей деген мағынаны білдіреді. Солай емес пе? Изо дегеніміз бірдей деген мағынаны білдіреді. Мысалы, бұл жаңаға осыңанда есеп шығарғанда да көрдік, иә, бізде процесс мынандай: поршын, цилиндр немесе кривошипно шатуный механизм деп айтқам, иә, балалар, соның ішінде өтеді екен, мысалы, қысым, көлем, температура деп. Одан кейін Клапейрон деген кісі, балалар, жаңа осының заңдылығын тапты, иә, қысымның көлемге көбейтіндісінің температураға қатынасы ол қандай да бір тұрақты сан деп, иә, ол не екенін де білдік, иә. Мысалы, осының ішінде, мысалы, біз температураны табатын болсақ, температура дегеніміз ол қандай да бір екі шамадан анықталады, иә, өйткені мысалы сол үшін қысымды да жазуға болады. Қысым ол, мысалы, көлем мен температураға байланысты. Көлем, мысалы, көлем дегеніміз ол жаңағы қысым мен температураға байланысты болып, былай қарай міне. Сонда әр қайсын жеке-жеке функция ретінде алып қарайтын болсақ, оның екі аргументі бар, иә. Біз болғанда, мысалы, математикада былай білеміз: y тең f от x деп қоямыз, бүйтіп, иә. Бұл жерде x аргумент, а y ол функция, да. Егер аргументтің қандай да бір мәнінде функция жалғыз мәнге ие болатын болса, ол, мысалы, анықталған функция, да. Мысалы, қандай болады: y тең x квадрат, y тең ax квадрат қосылған ба, x қосылған с, немесе y тең ax, немесе y тең k бөлінген x деген әртүрлі түрде кезігуге болады бұл функциялар, иә. Ал осындай нені біз мына параметрлер туралы айта алмаймыз. Мысалы, қарап көрейік, иә. Мысалы, температура қысым мен көлем екеуіне де тәуелді. Сондықтан, мысалы, бүйтіп айта аламыз ба? Мысалы, қысымның бір мәнінде температураның бір мәніне сәйкес келеді, иә. Бірақ осы кезде көлемнің мәні әртүрлі болса, жаңа сәйкестік келмейді ғой, қайтадан сәйкестік бұзылып кетеді. Сондықтан мына дәл осы түрінде жазылған жаңағы функцияның бәрі анықталмаған болып қалады. Математикалық оны шешу мүмкін емес. Сондықтан қайтеміз, иә, балалар, біз оны бүйтеміз. Осы екі функцияның, мысалы, екі, мына жерде бір функцияда, мысалы, екі аргумент тұр, иә. Біреуін тұрақты болып, келесіне ғана тәуелділігін табуға болады, иә. Мысалы, мынадан, біз мысалы мына функциядан, вот егер қысым тұрақты болатын болса, қысым тұрақты сан болса, мысалы, иә, осыдан не деп айтамыз: температура ол тек қана көлемге ғана тәуелді деп, мысалы. И так далее, осындайдың бәрін келесіне де жазуға болады, мысалы. Вот осы процесс изопроцесс деп айтады, иә. Бір сөзбен айтқанда, изопроцесс деген анықтамасын бүйтіп айтуға болады. Термодинамикалық параметрлердің біреуі тұрақты болған жағдайда, қалған екеуінің бір-біріне тәуелділігін көрсететін процесті изопроцестер деп айтады. Біреуі тұрақты болған жағдайда, қалған екеуінің бір-біріне тәуелділігін көрсететін процесті изопроцестер деп атайды. Осының ішінен енді бастайық, иә. Біріншісі, давайте былай істейік жаңағы. Бірінші процесс изотермалық процесс, изотермиялық процесс. Изотермиялық процесс, да? Ол не деген? Изотермиялық процесс дегеніміз температура тұрақты деген, иә. Температура тұрақты. Немесе ол, егер екі күйде болатын болса, онда Т1 мен Т2 тең деген, иә. Сонда Клапейрон теңдеуін жазатын болсақ, екі күй үшін, иә, П1 Б1 бөлінген Т1 тең болады П2
Bu iki bölüngen t iki koy. Bu yerde temperaturalar teng bolgandan olar kıskarıp tısak olad bitip ya. Sonda p birden b birge köbeytindisi p ekinin b iki köbeytindisine teng bolad. Nemese biz bulay yazalımız. P kısımının kölümge köbeytindisi ol turaktı san bolad. Turaktı san bolad. Nemese bitip yazuğa kısım kanday da bir turaktı sandı. Turaktı sandı kölümge bölgünge teng ya. Немесе бұдан бүйтіп жазуға болады. Қысым көлемге кері пропорционал. Вот не. Вот негізгісін шығардық, көрдіңіз бе? Қысым көлемге кері пропорционал. Немесе мынаны бір былай айтуға болады. Сонда енді осының анықтамасын айтып көрсек, анықтамасы мынаның былай болады. Кіне балалар, бүйтіп айта аламыз бұл анықтамасын. Анықтамасын біз былай қарай айтамыз. Берілген масса үшін тұрақты температура кезінде газдың қысымының көлеміне көбейтіндісі тұрақты болады. Берілген масса үшін белгілі газдың от міне берілген масса үшін белгілі газдың температурасы тұрақты болған кезінде дейді. Температурасы тұрақты болған кезінде қысымның мен көлемнің көбейтіндісі ол тұрақты болады. Бұл осы, осы заңды изотермиялық процесс заңы дейді, немесе бұны Бойль-Мариот заңы деп атайды. Бұл заң Бойль-Мариот заңы деп атайды. Бойль-Мариот Бойль-Мариот заңы деп. Вот осында е балдар. Бүйтіп айтады міне. Белгілі идеал газдың берілген массасы үшін температура тұрақты болған кезінде газдың қысымының көлемге көбейтіндісі тұрақты болады. Бұл заң Бойль-Мариот заңы деп аталады. Вот неге Бойль-Мариот заңы дегенді қайта-қайта айтып отырмын. Енді де балалар сондай не бар, сұрақ бар. Ол саған изотермия деп айтпайды, мысалы, Бойль-Мариот заңы деп сөйтеді. А, сіз біле қойсың, Бойль-Мариот, значит, ол изотермиялық процесс температурасы тұрақты деген сөз, иә? Енді оның графиктерін сызып көрейік, иә? Графиктері қандай болады? Қысым мен көлемнің тәуелділігін көрсететін график, иә? Қысым мен көлемнің. Вот мы жерде мына жағында көлем, мына жағында қысым болды, иә? Біз жаңа қалай жаздық міне? Қысым көлемге кері пропорционал. Кері пропорционал дегеніміз Y-тен K бөлінген X. Y-тен K бөлінген X дегеннің графигі қандай болады? Ол гипербола болады. Вот былай болады екен, осыны изотерма деп атайды. Изотерма. То есть мынаның бойындағы бүткіл нүктенің температуралары тең болады дейсіз. Мысалы, мына жерде оның қысымы мен көлемі, мына жерде қысым мен көлемнен олар айырмашылықты ғой. Өйткені міне, ал бірақ осының бойындағы температураның барлығы тең болады дейсіз. Изотерма деп отырған сол, иә. Но енді бұның басқа қандай түрінде сұға болады? Мысалы, бүйтіп сұға болады, иә. Мына жағы температура, мына жағы мысалы көлем болса, қысым болатын болса изотерма десе ол былай болады міне. Мынаған параллель немесе тыға перпендикуляр. Немесе былай жазуға болады көлем, да. Мына жағы жаңа температура, мына жағы мысалы көлем болатын болса бүйтіп иә, ол да былай қалай болады дейміз. Вот міне. Мына изотермияның осы үш координаттар өсіндегі графигі деген сөз, иә. Но енді келесі қандай? Келесінде давайте қысым тұрақты болсын, иә? Бұны изобаралық процесс деп айтады. Екіншісі изобаралық процесс. Изобаралық процесс, да? Изобаралық процесс, значит, қысым тұрақты болады. Қысым тұрақты десе, мысалы, екі жағдай болса, P1 мен P2 тең болады дейміз.
Yani klapiron mendeleyip teğinden jazsa, klapiron teğinden jazsa, power'ge köbeytindüsün tabirge katnasa, teğin bolada P2, B2 bölüsün T2 den. Ustan kısım teğin bolğandan odan kıskarık bolat. Sonda mejerde bilay qarat çıxat. B1'den tabirge katnasa, teğin bolada B2'nin T2 katnasına da. Немесе бұл жерден бұлай айтуға болады. Бұның тыға қатынасы тұрақты сан. Немесе бүйтіп айтуға болады. Көлем температураға тура пропорционал деп. Тура пропорционал деген не деген? Сол егер температура көбейсе, көлем де көбейеді. Қысым тұрақты болу үшін температура азайса, көлем де азаяды. Қысым тұрақты болу үшін. Осының анықтамасын жаңағы былай қарай жазады, я. Газдың берілген массасы үшін, белгілі газдың берілген массасы үшін, белгілі газдың берілген массасы үшін қысым тұрақты болғанда дейді, қысым тұрақты болған жағдайда, қысым тұрақты болған жағдайда қысым тұрақты болған жағдайда оның көлемі температураға тура пропорционал болады дейді. Оның көлемі температураға тура пропорционал болады дейді. Осы заңды Гей-Люссак заңы деп атайды. Бұл заң Гей-Люссак заңы деп аталады. Гей-Люссак заңы. Бүйтіп айтады, е, белгілі газдың берілген массасындағы қысым тұрақты болған жағдайда газдың көлемі температураға тура пропорционал болады. Вот осыны изобаралық процесс заңы немесе Гей-Люссак заңы деп атайды. Гей-Люссак заңы деп атайды, е. Енді бұның графигін сатын болсаң, тура пропорционалдықтың графигі білеміз ғой, түзу сызық болады ғой. Тура пропорционалдықтың графигі түзу сызық болады, е болды. Тура пропорционалдықтың графигі түзу сызық болады. Олай болса бүйтіп жазу керек міне, е сызу керек жаңағы. Көлемнің температураға да. Мына жағын температура, мына жағын көлем болады. Көлем. Ол бүйтіп басылады міне, түзу сызық. Одан ары қарай бүйтіп түзу кетеді. Немесе оны былай жазуға болады, иә. Көлемнің көлем қысым көлем тұрақты болатын болса бүйтіп жазуға болады. Изобар. Бізде изобар, изобар, да? Изобаралық процесс. Мына жағында же бүйтіп сызайық. Изобара десе қысым міне жерге қойып қояйық та, мына жағын көлем дейтін болсақ, ол мына ұқсаған график болады, иә. Енді температура қысым екеуінің тәуелді. Қысым температура тоже былай қарап мынандай болады, иә. Осы сызықтың барлығы жаңағы изобара дейміз. Егер өстің біреуінде қысым бар болатын болса, соған перпендикуляр болса, значит ол жаңағы изобара дейміз. Ал егер мына жерде қысым жоқ болатын болса, ол жаңағы түзу сызық болатын болса, ол изобара дейміз, иә. Вот енді сұрақ туады, неге бас жағы жаңағы үзік сызықпен сызылып тұр деген, иә. Оның мәнісі мынада балалар. Егер мысалы біз ларына мысалы бүйтіп температура өскен сайын көлем де өсіп келеді, өсіп келеді, өсіп келеді. Ал керісінше температура азайған сайын көлем де азаяды, солай-солай жүре беру керек қой. Температура нөл болғанда көлем де нөл болуға тиісті, иә. Ол мүмкін емес қой. Температура нөл болса да, мысалы көлем нөл болады деген не дегеніңіз? Мысалы бүйтіп қояйық жаңағыны, иә. Жаңағыны қайтадан сызып қойсақ бүйтіп міне. Мынау ғой міне. Вот температура азайып келеді, поршын былай қарай жүре береді, жүре береді, да? Жүре береді, жүре береді, көлем кішірейе береді. Температура ноль дегенде мына поршын дәл мынаған келіп тірелмейді ғой, ноль.
көлөм нөл болушу мына Porsche'ın мына жак чети мынаган тирелүү. Ол мүмкүн эмес кой, өйткөн газ деген белгилүү бир көлөмү бар кой молекулалардын. Молекулаларды канча сыксаң да, ал бир белгилүү бир кичинтэй көлөмүн сактайт кой, бирок жок болуп кетпейт кой. Сондуктан ал менежер жана аныкталмаган деп айтууга болот. Я? Өтө жакындаган жерде. Вот осындай экен анысы, я? Мына энди келесисен, кездессе эгер көлөм тұрақты болса, ол процесте изохоралық процесс деп айтады. Көлөм тұрақты. Изохоралық процесс. Вот жаңағыны жазамыз. Изохоралық процесс деген, иә? Изохоралық процессте көлөм тұрақты. Немесе ол көлөм екі жағдай болса, екеуі тең болады. Екеуі тең болатын болса, жаңағы P1, B1 бөлінген T1 тең болады P2, B2 бөлінген T2, да? Осындағы көлемдерді қысқарып болады. Сонда мынандай шығады, иә, P1-дің B T1-ге қатынасы, немесе P2-нің T2-ге қатынасы, ол жаңағы тұрақты деген сөз, иә. Бізді айтқанда қысымның температураға қатынасы тұрақты сан болады. Немесе ол не дегеніңіз? Қысым мен температура екеуі бір-біріне тура пропорционал дегеніңіз, иә? Вот енді осының анықтамасын жазамыз, иә? Қысым мен температура екеуі бір-біріне тура пропорционал дегеннің анықтамасын жазсақ, ол былай болады екен, иә? Жаңағы жазамыз болды. Белгілі газдың берілген массасы үшін көлем тұрақты болған жағдайда газдың қысымы көлем температурасына тура пропорционал болады. Осы заңды Шарль заңы деп айтады. Осы заңды Шарль заңы деп айтады. Белгілі газдың берілген массасы үшін көлемі тұрақты болған жағдайда қысым температураға тура пропорционал болады деп. Осы заңды Шарль заңы деп атайды. Түсінікті ғой, балдар. Вот енді бұны түсіндік енді. Біз математика жағынан айналдырып алып келдік, иә. Ал енді технически бұл қалай мүмкін? Бұл қайтып тұрақты болдырамыз деген сұрақ туады, иә. Тұрақты болдыруға бола ма? Болады ғой әрине. Қалай болады? Мысалы, жаңағы бірінші не тұрақты болады деп есептейік. Температура тұрақты деген. Қазір ондай устройство бар көп қой балалар. Мысалы, температурный датчик деген сосын система охлаждения сол датчикке қосып қояды. Температура тұрақты бір мәнге жеткенде, тұрақты бір мәнде тұру керек. Содан көбейсе жаңағы вентилятор ма или охлаждающий бірдеме суытатын бірдеме іске қосылады, салқындата жоғалады, сосын температура тұрақты болып тұрады. Егер жаңағы салқындап бара жатса, онда қыздырғыш прибор автоматически іске қосылады. Сондай жаңағы датчик, реле деген сондай қазір нәрселер бар. Вот содар арқылы температурасын тұрақты ұстауға болады екен, иә, нәрсені. Екіншісінде қысым тұрақты деген. Но қысым тұрақты бізде ол автоматически іске асады, оны білеміз, да? Мына жерде қыздырасың, жаңағы қыздырғаннан кейін қысым көбейеді, одан кейін сосын қысым көбейгеннен мына жағында қысымнан көп болып кеткендіктен ол былай қарай итереді. Мына көлем ұлғайған сайын қысым қайта азаяды, сосын қайтып орнына келеді, сол жерге поршын тоқтайды деп. Ол айтқанбыз жаңағы термодинамикалық жұмыс, немесе газ ұлғайғанда атқарылатын жұмыс дегеннің бәрінде ылғи тұрақты қысымда деген сөз бар. Ол значит вообще бұл жылу машинасының сол негізгі принципіне жатады екен ол, иә. Ал изохоралық процесс дегеніміз қандай? Ол өте оңай ғой. Изохоралық процесс деген поршынды қозғалмайтын қып шегелеп тастайсың, немесе темір ыдыс, темір бөшке сондайдың ішіне газды құйып аласың да, бірақ жауып тастайсың, ештеңе шықпайтын да, содан кейін қыздырасың, қысымы бір біріне жаңағы тура пропорционал болады. Осындай процесстер табиғатта и техникада көп қолданылады осындай. Бұл өмірде мүмкін нәрселер екен, иә. Ол сонда біз өмірді жеңілдеттік қой жаңа, иә, есепті де шығара алатын болдық. И жаңағы техникалық проблеманы да олай шеше алатын болдық, иә.
Yende bir esep çıkarıp kureyik ya balalar. Bir esep çıkarıp kureyik. Жаңағы есеп амында тұрып. Вот есеп шығарып көрейік. Е, уақытымыз қанша екен? Қай уақытты байқайық. Ну, 21-4-5 минутқа сестер пресеп шығарып көреміз, балалар. 180-ші жауап емес бізде. 187-ші бет бірінші есеп деген. 187-ші бет бірінші есеп. Жүз сексен жетінші беттегі бірінші есеп. Біз келесі сабақтарда осы изопроцестерге есептер шығарамыз. Тағы да. Бүгін соған бір есеп қана шығарып көрейік енді. Ну, сабақтың аяғын бекіту үшін енді бір есеп шығарған дұрыс қой. 187-ші беттің бірінші есебі. 187-ші беттегі бірінші есеп деген. Вот есептің берілуі мынандай дейді балалар. Изотермалық сығылу процесі кезінде де уже беріліп тұр. Изотермалық десе Т1 мен Т2 тең дейміз, иә. Сығылу кезінде дейді. Газдың көлемі 2 литрге кемеді дейді. Дельта В 1 ол 2 литрге кемейді дейді. Осы кезде оның қысымы 20%-ға артады дейді. Қысымы 20%-ға артады десе, ол P2 бір штрих деп қоямыз, мәнін түсінесің қазір. Ол бір P2-ін 20%-ға айта артады десе, 1.2 P1 штрих болады, да? Осылай болады дейді. Ал егер дейді көлемді 4 литрге кемітсе дейді. Дельта В 2 4 литрге кемітсе, онда жаңағы қысым қалай өзгереді деген. То есть П 2-нің 2 штрихтің П 1-дің 2 штрихына қатынасы қанша болады соны тауып көр. Қанша болады соны тауып көр. Ну жаңағы изотермиялық процесті жазамыз, температура тұрақты болса ол қысқарып қалады. Сонда бірінші жағдайдағымыз болғанда былай болады екен, иә. P1 штрих B1 B1 тең болады P2 штрих. Жақшаның ішінде немен жазамыз? Енді B2 ғой. B2 дегеніміз жаңағы азаяды десе мынаны B1 минус дельта ғой. B1 минус дельта B1 болады, да? Дельта B1 болады. Бұдан бұл есептеп есептеп келетін болсақ былай болады екен. Е, B1. Но қысымдар жаңағы 1.2 ғой. 1.1 мынаның орнына мысалы P2-нің орнына 1.12 P1-ді қойса, P1 штрих, P1 штрихтер қысқарып қалады. Сонда B1 тең болады 1.12 B1 минус дельта B1 болады, иә? Дельта B1 болады. Осыдан B1 тауға болады. Дельта B1 бізде бар. Осы теңдеуден орнына қойып B1 тапсақ, B1 бізде тең болады. 12 литр болады. 12 литр болады. Енді осыдан қайтадан нені жазайық, не? Екінші жағдайды жазайық. Екінші жағдайымыз вот P бірінші жағдай 2 штрих. Осы кезде көлемі 12 болады ғой. 12 болады. Тең P екінші жағдайдағы 2 штрих 4 литр газ аят десе, ол уже 8 болады. Е, осы жерде 8 болады. Осы жерден P2 штрихтің P1 штрихқа қатынасы, P1 2 штрихқа қатынасы неше болады? 12-ні 8-ге бөлеміз, да? 12-ні 8-ге бөлсең 1.5 болады. То есть бұл 50%-ға қысым, 50%-ға артады екен. Артады. Бұл есеп осындай болады екен, иә? Так, олай болатын болса, үйде балалар, үйде. Вот 180 оқулықтың 187-нің беттегі 2-3 есепті шығару керек. Үйге
Yüge. Okuluktan 187 bettin 2-ci, 3-ci eseplerini çıxaru. Eseplerini bot çıxaru. Niye? Ballar. Вот осылай екен енді я балалар. Осымен біздің сабағымыз аяқталды. Назарларыңа көп рахмет. Сау, сәлеметті болыңдар балалар.